Біздің облыста бар ғұмырын құрылысқа арнаған ардагерлік құрылысшылар бар. Олар Жамбылдағы біраз ғимараттардың бой көтеруіне септігін тигізген. Құрылысшылар сусыз елді мекенге тіршілік нәрін кіргізіп, қағаған қыста халықты жылумен қамтамасыз етіп, егіспен халықтың алғысын алған жандар. Қара жұмысқа қаранардың күшін жұмсаған ардагер құрылысшылармен Гүлзат Сейдуллақызы тілдесіп қайтқан еді. Сюжетке кезек берейік. Ардагер құрылысшы Жетпісбай Медеуовтың айтуынша, Тараздың қазіргі келбетінің дамып, түрлі ғимараттардың соғылған шағы сонау 60-70 жылдармен байланысты. Сол кезеңнен бастап қаланың архитектурасы жаңа нысандармен толыққан. Оған ардагер құрылысшының қосқан үлесі де орасан. Мәселен, орталық стадионды салуға Жетпісбай қария ат салысқанын бірі білсе, бірі білмейді. Мына стадион бұрын 3-4 мың ағаштан жасалған болатын. О, сол 50 жылдар сапқан екен. Соның Хасен Шаяхметович бек тұрған деген ақсақал өзі Москваға барып, кабинінен ақшасын алып, осындай жастар қаласы стадион керек деп, бірінші құдай, екінші соғыстың ярқылығымен соғылған осы стадион. Біз сол күнімен, түнімен, үш сүмеменен, сол күзде бастадық та, марттың бірінші ойынға стадионды дайындап бітіріп бердік. Мұрат Беріков осы салада 50 жылдан бері еңбектеніп келе жатқан нағыз нар құрылысшы. Талай ауыл аймақта тіршілік нәрімен қамтамасыз етіп, қазірдің өзінде Жаңатас қаласының жылу қазандығын қайта жаңғыртып жатқан жайы бар. Жолдың өмір қосаны облысында еңбек еттім. Содан осы 50 жыл көлемінде Қазақстан көп аумақтарында еңбек еттім. Мынау осы интеллект Азияның өзінде зейнетке шыққаннан бері 10 жыл болды ол интеллект газеті осы құрылысты жүргізіп жатқаныма. Неше түрлі аудан жерлерде осы құрылысты жүргізіп жатырмыз. Мынау мінекей енді Жаңатас қаласының қазандықтарын неміс котел оборудованиесімен жаңғыртып жатырмыз. Тәуелсіздік алғалы еліміз айтарлықтай гүлденіп, қаланың көркіне көрік қосар түрлі ғимараттар бой көтерді. Экономиканың күретамыры автожол саласы да қарқынды дамып келеді. Гүлзат Сейдуллақызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.